Хей, ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Жақсысыздар ма, амансыздар ма? Короче, бүгінгі видеода мен сендермен Дедикс. Бұл аккаунттар менің, короче, өзімнің аккаунтымда жоғалтып алған және де ол ең олд аккаунт деп ойлаймын. Ал енді сендерге айтарым, арна түрге лайктарың басып отырыңдар. Иә, видео шықпағанына көп күн болып қалды, сендерден кешірім сұраймын. Енді алдағы уақытта зор зор видеоларды өзім шығарып тұратын боламын. Ал ендеше видеоға кеттік. Короче, достар, мен ол айдиді қазір сіздерге. А, міне, міне. Бұл аккаунт әрине менің ұрланып кеткен аккаунтым. Сол осы аккаунт ұрланбаған жағдайда мен осы аккаунтпен ойнайтын ба едім? Кімнің аккаунты деп ойлайсыздар енді бұл? Мә саған, не деген? Ай, бұй, маған. Менің аккаунтым ұрланған кезде мен қалай ішім ашығанын білесіздер, достар. Менің аккаунтты жоғалтсаң, қалай ішің ашымайды? Так, короче, так. Ештеңе ойналмаған. Даже түсіп кеткен немде. Мә, ештеңе мастер жете алмай қалған ғой. Аккаунт не, мынаны промокод арқылы алған болатынмын деп айта аламын. И сіздермен болған мен, короче, Дурикс.